Түркелбеті сөп-сөйкімді қанышерім. Екі рет кеп сүймесең бетінен, бір сүйіп кеткеніңе қандай қапты, ай. Жалғыз оғым бар болса, маңдайыңнан атар едім дәл сенің. Қарақат көзді дұшпаным, ойыңда білем күш барын, көр алмас менің іштарым, мұстанымсың. Бір терінің илеп ұшпағын, ұнайды қатар ұшқаның, махош деп салған күштәнің, құштарымсың. Еңсерген ойдан арылып, келмесем дебім нағылып, заңына қалдым, бағынып әл тайыптың. Жансая сенен жалығып, отырым тағы қамығып, 20 жыл бекер жалынып, қартайыппын. Жаныма жұққан дерт едің, сенімді сенсіз ертеңім, жалмауыз кемпір едің ертегінің түсімдегі. Айтыстың қырған еркегін, сөз қоймас менің тентегім, халқыма мұңым шертемін түсін мені. Халқыма мұңым шертемін түсін мені. 50-дей кеп қалыпты жуан жасқа, бекеңдей жирен айғыр жылан қасқа. Көкпардан әлем чемпионы өткен екен, сырттандар осындайда сыналмас па? Көкпаршы Бекарыстың құрметіне өткізгенге келтірме күмән босқа. Енді ақын Бекарыстың құрметіне айтсын төрге бүгін шығармас па? Айтыстың ақсақалы өзі келсе, ағайын шараң бар ма қуанбасқа? Бір сағат уақыт тауып әрең келдім, неше түрлі бар еді план басқа. Мен түгіл президент кеп кетіпті, не құрмет керек енді бұдан басқа. Шойбекіп шыққан кезде аламанға, жеткізбей кетушеді жан адамға. Арыстанға айналып кетушеді қарсыласын күшіктей талағанда. Қаншама буындарды алмастырды, қаймықпай ағадан да баладан да. Жиналып мұнда қанша дүйім кеп тұр, керемет Түркістанда жиым кеп тұр. Жансая күнде маған жолғама қошемет деп қойсаңдар күйім кеп тұр. Бүгінгі құрметіңіз құтты болсын, Бекарыс ұмытылмас сыйың боп тұр. Айтысу Бекарыспен бұлай тұрсын, айтысына шығуда қиын боп тұр. Жұрт биік, біздер қашан аласамыз, сондықтан қуанамыз балаша біз. Ағайын қиқулауында отырсаңдар, жанына Жансаяның жанасамыз. Жәкібас, менде мынандай идея бар. Қарсыласпай сіз қабыл аласаңыз, су жаңа ипподром салыныпты, көздерің тояды екен қарасаңыз. Екі атын Бекарыстың ертетейін, егер атқа мінуге жарасаңыз. Мен сізді қызғуға шақырайын, қашанғы сахнада таласамыз.
Сен байтал, мен айғырға мініп шықсам, меніңше өте қатты жарасамыз. Жетіп алып бетіңнен сүйсем болды. Содан кейін сізбен де санасамыз. Тамшы жас шығармаймын, содан кейін қамшымен қуып жетіп сабасаңыз. Құр сүйгенге көңілің толмай отса, оның басқа жолдарын қарасамыз. Батыста туған батыр қыз едің ғой, аударыспақ ойнайық қаласаңыз. Керек десең өзіме құлай салам, құлауды меңгергенбіз, тамаша біз. Киелі Түркістанның топырағына аунағанды өте ар, санасаңыз ай, Дұшпан деп шыға салып күндейсің ау, мыстан деп мысқылменен тілдейсің ау, жансая қартайтты деп зарлағанда жымиып арасында күлмейсің ау. Түріңе қарап тұрсақ, бірақ сенің 20-дағы баламен бірдейсің ау. Нарттай боп екі бетің жылдырап тұр. Осыны да қартайған түрдейсің ау. 20 жыл өзіңменен арпалыстым, сен менсіз өміріңді сүрмейсің ау. Менің жуастығымды әбден пайдаланып, айтысқа шыққан сайын жүндейсің ау. Қысқасы, сол 20 жыл ішінде кім-кімді қартайтқанын білмейсің ау. Игагай, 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 игагай. Сахнада не озбайсың, не қалмайсың. Үйтем-бүйтем дейсің де нете алмайсың. Менімен аударыспақ ойнап жатсаң, аман-сау болашаққа бет алмайсың. Ал енді қыз қуудың жөні бөлек, онда да түп басыңмен кете алмайсың. Сілкініп отырмасаң жігіт құсап, сынақтан оңайлықпен өте алмайсың. Шал құсап зарлай берсең қартайдым деп, қыз түгіл кемпірге де жете алмайсың. Игагай, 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 игагай. Жиылып шеттерінен дүрақының, құйылып көмейінен жырақырын. Бет қалдық Түркістандай облысты қадірі бар деп таутас қыратының. Адамдар әулиелер ордасына білеміз жылда тағзым қылатынын. Жас сәбис шағымыздан үйреткесін, яссауи ілімеді ұғатыным. Фараби бабамыздай болмасақ та, ойшылдың ойға түйдік мың ақылын. Облыс боп қайтадан құрылғалы, әлсіздік танытпадың сынатұғын. Жайықтан келіп тұрмын сәлем беріп, сырымдай із қалдырған сұрапылым. Ағайын аман бісің, есен бісің, жолында жүрген мақсат мұратының. Иеліп келгендерге ізетпенен, жайылып дастарханы тұратұғын. Игагай, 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 игагай. Ей бала, бұл да бір өткен ескі дерек екен. Деректің бәрін бүгін терек етем. Осыдан бірнеше жыл бұрын сахнада сөз айттым, қадалатын жебек етең. Плот негіздегенмін, өйткені сондай жан үйімізге керек екен.
болмаса электрик жарайды деп. Айтқаным әжәптәуір өлең екен. Ақыры сантехникті іздеп кеттім, еңбегі олардың да ерен екен. Табуға бақытымды септесер деп осындай сапарларды себеп етем. Үйінде әйел бала шағасы бар, ал мынау еріккеннен желем екен. Білмеймін не құдірет бар екенін, плотниктердің құлағы керең екен. Әйтеуір қарсы алдымнан қайда барсам, жансая дұшпаным деп, мыстаным деп, жалмаңдап мақсат шыға келеді екен. Игагай гоу, игагай, игагай гоу, игагай. Мынаның мен дегенде алаңы көп, жәкеңді қайдан іздеп табады кеп. Өткенде отырарда жолығып ек. Дәл бүгін соны еске салады кеп. Сахнада бір жігітке гүл бергізіп, бұйырса бақытыңыз жанады деп, халықты сендіргенсің, жансаяңыз айтыстан соң осында қалады деп. Шыққасын әумин болып кеттіңіздер. Ойлама ашуымды тарады деп. Мен бүгін шынымды айтсам, ойлағам жоқ, осындай бір қызықтар болады деп. Арыстанның тойына келгенімде алдымнан түлкі күтіп алады деп. Игагай гоу, игагай, игагай гоу, игагай. Жансая түлендеді, бәлендеді. Маған келіп тиеді әр өрнегі. Бұл жақтан түлкі күтіп алады деп, күлкіменен өлеңін мәнерледі. Сенің жайыңды ойлап соны жасап едім. Мақсаттың зая кетті-ау бар ермегі. Ей бағы дәулет бауырым, сен қайдасың? Әңгімеңді айтсаңшы әуелдегі. Мына қыз не деп отыр, естідің бе? Мен болдым мұны айтысқа тән ермегі. Түлкі дегенің жаныма қатты батты. Сөздерің басқа еді ғой әуелдегі. Қатынынан қорықпай шыққан қайта, ол қайта қасқырлығын дәлелдеді. Жансаяның бетінен сүйіп алған жалғыз еркек қайдасың әлемдегі? Ай-ей-ей-ей-ей. Мынау деген керемет респекті ғой. Шақырып ем сахнаға, рескөтті ғой. Міне айттым, алдыңа келіп тұр ғой. Көңілі көн нәрсеге көшпепті ғой. Жансаяны көрсең болды жүгіресің, не болып қалды соншама өспепті ғой. Осыдан соң Жансая дұрыс ойла, Мақсатжан не десе де бөспепті ғой. Сол жігітті қайтадан мен алдырдым демессің, мына тойға кеш кепті ғой. Сені сүйген аузы бұлай тұрсын, үстіндегі пиджагын шешпепті ғой. Әлгі сөзің жаныма қандай батты, естіген жұрттың бәрі таңдай қақты. Ай бағы дәулет бауырым, айналайын, саған ел шапалағын арнай қапты. Екі рет кеп сүймесең бетінен, бір сүйіп кеткеніңе қанбай қапты. Ай-ей-ей-ей-ей. Мә анау әлі күнге тірімеді, әкелген білдіреді гүлінені. Қорбаңдап қайдан ғана шыға келді. Әйтеуір мен дегенде жүгіреді. Аман сау жүр екен ғой айнала.
кешемет әлде арғы түнім еді, әруақта ақ костюмын киіп алып, түсіме бір-ек рет кіріп еді. Игагай, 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 игагай. Ей, баха! Ойлаушем жігіттерді асқақ депші, демеймін көңілімді ластап кетші. Мен үшін шыққандығың рас болса, бүгінгі қадамыңды растап кетші. Айтыстан кейін тағы тайып тұрмай, айтатын әңгімеңді бастап кетші. Айталмай жүрсең өзім қимылдайын, үйіңнің адресін тастап кетші. Игагай, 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 игагай. Шықпаймын сахнаға күйреймін деп, отырмын жалындарға күймеймін деп, айтпақшы ана жігіттің әйелі бар. Үйінде жүреді хан бидеймін деп, адресін сұрап жатсам себебі бар. Артпаймын арқасына үйдеймін деп, жай ғана әйеліне барып айтам, семьяңа проблемамды үймеймін деп. Даланың гүлін түгел әкелсе де мен сенің күйеуің сүймеймін деп. Қуантып кетем сосын келіншегін, өлсем де таптатып ар намысымды, әйелі бар еркекке тимеймін деп. Игагай, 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 игагай. Ей, бауырлар! Сахнада айтар ойды лекерлейміз, биікке ел қолдаса жетер дейміз. Таланттар ордасы ғой Қазақстан, барынша ұлтқа қызмет етер дейміз. Ішінде бекарыстың жөні бөлек, қалайша төбемізге көтермейміз. Арыстан десек оның мінезі сол, қашанда болмысына бекем дейміз. Жеңіліп көрген емес еш уақытта, біз әшейін қасында тепең дейміз. Осындай бет күстайтын ақыны бар, Түркістан ең бақытты мекен дейміз. Жасырмай соны бүгін бетке айтып, мойындап алдарыңда кетер дейміз. Қазақтың бас ақынын Абай десек, айтыстың бас ақынын Бекең дейміз. Игагай, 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 игагай. Ей, бала, сен бүгін құлашыңды сермедің бе? Жүретін жан емессің шеңберіңде. Қасқайып қарағанды жақтан келдің, құтдарып кие қонған жерлеріңде. Ол жақтың жүйріктерін білеуші едік, шабатын шаң шығарып белдерінде. Әйгілі шапаны бар Жаңарқаның, ешқандай мін болмайтын өрнегінде. Барғанда бабы бөлік боп тұратын, ішесің балқымызын шөлдедің бе? Кәмпитпен бір кездері даңқы шықты, тәттіге құмар қылып жеуге күнде. Бекеңнің мерейтойы боп жатқанда брендіңнің бірін алып келмедің бе? Қолыңды қалтаға сап кеп тұрсың ба? Бір түрлі жан екенсің сенде мүлде. Шашлигін жеп кетесің келген сайын, құрметтен болған жоқсың келдеп кенде мүлде. Ал соны пісіруге себептесіп, шашуым сол болсын деп ең кемінде, отынның отанынан ең болмаса бір шелек көмір алып келмедің бе? Игагай, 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 игагай. Қанша жерден отсаң да ұнай жәке, көмірді отырсың ауысырай жәке. Бүгінгі бекарыстың тойына кеп, керемет борып жотсың, беріп отсың, шырай жәке. Рас болса қошемет деп қойыңдаршы.
сөздерімен отырса ұнай жаке. Көктем шығып атқанда көмір әкел деп прикол ұстамашы бұлай жаке. Тойында Бекарыстай даңқ тердің. Мен оның қасиетін танып келдім. Ауаға 50 жасың құтты болсын, мен сені өлгенше дәріптермін. Тойына не сыйлық әкелдің дейді. Мен оған дым әкелмесем, нағып келдім. Өткенде өзінен бір сұрап едім. Бастары қосылғанда сауық келдің. Сүтті сиыр әкелсең болды деді. Соны іздеп солтүстікке барып келдім. Черно-пестрый, галштейн, импортный сиырды 2 ай жүріп тауып келдім. Сыйғылсаң сыпыр ағыл дегендейін. Әр нәрсенің жобасын бағып келдім. Ағайын қошеметтеп қойыңыздар. Бүгін топты бұйырса жарып келдім. 40 литр сүт берер сиыр менен 40-тағы сауыншы алып келдім. Тойына ағамыздың талап қылып, подаркы берем дейді жауап қылып. Сауыншы болып кеттім бе айналғанда? Алыстан әкелдім дейді қалап тұрып. Ауылда өсіп өнген бір қыз едім. Сау десең сауа салам сауап қылып. Сиырым 40 литр сүт береді деп. Отырсың мақтау айтып мадақ қылып. Мен оны бір тартқанда шығарам ғой. 4-еуін кезек санап тұрып. Бош жүрмей сен де маған жәрдемдесіп. Қораға қорықпай кір балақ тұрып. Бұзауға басшып байлап тұрсаң болды, осындай қызметке жарап тұрып. Тек қана сүтті жақсы көрем деушең. Тіліңмен ерініңді жалап тұрып. Айрылып қап жүрметек бұзауыңнан, сиырдың желініне қарап тұрып. Игагай, игау, игагай, игагай, игау, игагай. Айналайын халқым Түркістандағы, айт істесе жадырайтын жандары. Тура қарап өзі көзіңе, қоштасарда өзіңе, айтайын бір жан демдейтін әндәрі. Сахнадағы шыдап түрлі сынаққа, оқсайтұғын жанып тұрған шыраққа. Жырмен елге жақындар, әр облыста ақын бар, әр облыста Бекарыс жоқ бірақта. Ал Бекарыс ортағыл ғой халыққа, берік болған дәстүрімен салытқа. Мақсат үшін алдағы еңбектенді талмады, өнердегі айналсы егер алыпқа. Талай рет шайқасқанмын мен омен, әр қайсысы тең боевик киномен. Сарқымай күш қуатын, 100 жылда бір туатын, абам болсын Шойбековтей феномен. Сен даман бол, мақсат дейтін сал серім. Түркелбеті сөп сөйкімді қанышерім. Жаратқаным жар болса, жалғыз оғым бар болса, маңдайыңнан атар едім дәл сенің. Талмайыз деп ханымдар мен бикеңді, солар менен айтысам деп икемді. Бірін ай деп арбайсың, бірін күн деп алдайсың, кейде сенің аяп кетем жүйкеңді. Дос болғасын әзілдеймін күлемін, арамызда жарқыраған күнедің. Қандай кезең болса да жаным күйіп тоңса,
тағдырым жоқ өзіңдей білемін. Ал қазылар бізге балын қамдасын, екеуміздің мықтымызды таңдасын. Үкіміміз кешілер, тағдырымыз шешілер, мен құласам мынау тірі қалмасын. Жолыққанша өнер сүйер халайық, қай кезде де керегіңе жарайық. Қоштасып бар қауыммен, қолдап қолпаштауыңмен, осыменен сахнадан барайық. Бекарыс Түркістанның көркім едің, Сарағаш жеңешемнің төркін едің. Мынау түрі қалмасын деп отыр ғой, ау жәке, не айтсаң да еркін едің. Айтыста сен барына қуанамын, сен барда сайран салам желпінемін. Ұстазым аман жолдай ағам отыр, бойыма өлең біткен өртім едім. Әбілқайыр Дәулеткерей бауыржандар, өлеңдегі айнымас сертім едің. Бекжан мен Серікзаттар, төрде отырған сендерді көрген сайын желпінемін. Жүрсін ағам болса екен аман есен, осылай алдарыңда серпілемін. Ақсақалға қошемет соғыңыздар, қашанғы осылайша кертілемін. Қамыспасы қозалар жел тұрғанда, Жансая бізден бүгін кем тұрған ба? Жансая көсіліп шап, сесіліп сап қасыңда, жәрдемші боп мен тұрғанда. Мақсат бүгін береді жолын саған, қасымда 25 жыл тең тұрғанда. Ағайын Жансаяға қол соқшаңшы, батыстан келіп мұнғыз кем тұрған ба? Бүгінгі Бекарыстың бұл тойының бас жүлдесін кім алады? Сен тұрғанда, Мақсат пен Жансаяның айтысын тамашаладыңыздар. Құрметті қазылар алқасы, бұл айтысты бастаған Мақсат Ақановтың ұпайын беріңіздер. 1-9 қалғаны 10. Мақсатпен айтысқан Жансая Мусинаның ұпайын беріңіздер. Көтеріңіздер. Түгел 10. Енді соңғы жұп ақындарды ортаға